150 мың теңге. Бұл жаппай тәртіпсіздік орын алған кезде құқықтық тәртіпті қамтамасыз еткен қызметкерлерге берілетін сыйақының мөлшері. Үкімет отырысында осылай деп баяндаған ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев курсанттар мен әскерилер де назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Отанды сүюге, қызметтік міндетке адал болуға тәрбиелеу бойынша іс-шаралар жоспар бар. Қиындыққа шыдау, төзімділік бойынша арнайы тренингтер ұйымдастырылды. Ынталандыру қызметкерлердің еңбегін бағалау тұрақты жүзеге асырылды. Мысалы, төтенше жағдай кезінде құқықтық тәртіпті қамтамасыз еткен қызметкерлерге 150 мың теңге, курсанттар мен әскерлерге бағалы сыйлықтар беріледі. Жалпы жеке орам қауіпсіздікті қамтамасыз етуге толық дайын. Сондай ақ қаза тапқан ішкі істер органдары қызметкерлерінің отбасына барынша көмек көрсетіледі. Министр бір жылғы өтемақы төлеу мәселесіне де тоқталды. Жақында қаңтарда террористер қолынан полиция мен ұлттық ұлан 8 қызметкерлер қайтыс болды, 2911 жарақат алды. Ерлікпен қаза болған 2-ші және 3-ші дәреже айбын орденімен марапатталды. Олардың отбасыларына жан-жақты қолдау көрсетілді. Одан бөлек заң бойынша қызмет міндетін атқару барысында қайтыс болған қызметкерлердің отбасына 5 жылдық қызметтік қарызсыз және жерлеу үшін 3 айлық өтемақы төленеді. Айтулы мәселеге қатысты қала тұрғындарының ойы екіге бөлінді. Кейбірі бұл шешімді қолдаса, енді бірі сарбаздар одан да үлкен құрметке лайық деп есептейді. Менің ойымша 150 мыңнан көбірек берілген дұрыс. Себебі ең басты құндылық ол адам өмірі деп ойлаймын. Сол үшін және де қаза болған отбасыларына қолдан келгенше көмек берілген дұрыс деп ойлаймын өмірінің соңына дейін. Мысалы, Асхат Аймамбетов айтты, балаларын жаңағыдай грантқа оқуға түсіреміз деп. Одан бөлек жаңағы квартирамен қамтамасыз етуге болады, балабақшаны да бесплатно қамтамасыз етуге болады деп ойлаймын. Қазір адамдардың несі жағдайлары қиын болып жатыр да, сол үшін басқа адамдарға айтқанымнан неғыламын да, қолдаймын. Но я думаю, что это правильно, хотя 150 тысяч... Менің ойымша 150 мың тенге аз деп ойлаймын. Өйткені олар төтенше жағдай кезінде ел тыныштығы үшін жанын құрбан етуге дайын болды. Министр Ерлан Тұрғынбаев әскерилердің қалтқысыз еңбегі әрқашан назарда болып, тұрақты түрде бағаланатын болады деді.